Бәріңе сәлем, достар! Сенімен бірге мен, Локти. Дәл, достар, мен Дея Зит деген командадан шығып, өзім Лефти Сквад деген сквад аштым, достар. Ол сквадта, достар, бір команда, бірінші бір команда боламыз, достар. Команда дегенде, білесіздер ғой команда не екенін. Бірге видео түсіреміз, конкурс жасаған кезде бәріміз бірігіп, сөйтіп жасаймыз да. Сосын оның клубы да бар, бірге видео түсіреміз Ютубқа, сөйтіп достар боламыз, короче, ше. Оған кіру үшін, достар, ВКонтакте парақшамыз бар біздің, соған кіріп, сол сұрақтар, сол сұраққа жауап беру керексіздер, достар. Сол сұрақты бүкіліне жауап бергеннен кейін сіз қабылданасыз. Если что, пікірлеріңіз келсе, бүкіл описаниялар, достар, клуб та бар Балстастан. Осы сіздерге айтқым келген, достар. Ал, достар, осымен видео аяқталды. Сау саламатта болыңыздар.